Сәлеметсіздер ме? Бүгін әлемнің екінші ұстазы Әбу Насыр әл-Фарабидің трактаттары жайлы қысқаша мәлімет бермекшіміз. Жалпы бабамыз 70-тей тіл білген. Өмірін тек қана ғылым-білімге арнады. 870-950 жылдар аралығында өмір сүрген. Әлемге әйгілі ойшыл философ, социолог, математик, физик, астроном, ботаник, лингвист, логика және музыка зерттеушісі. Деректер бойынша 50-ге шақты трактаттары бар. Олар алдымен орыс тілін, сосын қазақ тіліне аударылған. Шығыс ойшылдары мен Аристотель, Платондардың тұжырымдарын негізге ала отырып, одан әрі өз көзқарасын айқын дәлелдеп отырған. Әрбір трактаттарында зерттеу нысанына алынған ғылымға әуелі егжей-тегжейлі түсініктеме беріп отырады. Нақты ғылымдар туралы еңбектерінің көпшілігі өз заманда әлемге машһүр болған ғалымдардың тікелей тұжырымдарын сол күйінде баян етпей, өзіндік таным түсінігімен қоса сараптау ойларын айғақтай көрсеткен. Ал логика мен пәлсапа, жан дүние мен ішкі әлемнің тұтастығы, шешендік өнері мен мінез, қайырымдылық пен ізгілік туралы терең мазмұнға ие трактаттары адамның ойлау жүйесін дамытуға айрықша әсер етеді. Фараби қоғамның дамуын бағыттайтын басты күш адамның ақыл ойы мен көрегенділігі деп түсіндіреді.